Кеш шарақ тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Айолын Бақытқызы, сурд аудармашы Жанар Кішкентаева. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына назар аударайық. Жыл соңына дейін тағы 71 көше жарықтандырылады. Семей қаласында көше жарығын жаңғырту жобасын іске асыру жұмыстары жалғасуда. Семейде күзгі ағаш отырғызу басталды. Бұл жолы қала аумағына 3500 түп жас көшеттер егілмек. Облыс аумағында браконьер жедел алдын алу шарасы жүргізілуде. Рейд барысында 4 браконьерге қатысты қылмыстық іс қозғалды. Шығыс Қазақстан облысында жұмыс сапарымен Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов болды. Министр үкімет басшысы Асқар Маминнің тапсырмасы бойынша ауыл ел бесігі жобасының іске асырылу барысын көру мақсатында келген. Министр Жарма ауданының ұлттық жоба аясында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген Бақыршық орта мектебіне барды. Оқу орнында едендер, есіктер, кәріз жүйесі, су құбыры, жылу және электр желілері ауыстырылып, сыртқы және ішкі әрлеу жұмыстары жүргізілген. Сондай-ақ мәдениет үйінің құрылысы барысымен танысты. Бұған қоса Бейбіт Атамқұлов Талдықорған Өскемен және Қалбатау Майқапшағай автожолдарының қайта жаңартылған учаскелерін қарап, жол бойындағы сервис жұмыстарын көрді. Министр өткен жылы салынған Глубокое кентіндегі мәдениет үйіне барып, 300 орынға арналған көрермен залын көрді. Нысан заманауи жабдықтармен, кинотеатрлармен ерекшеленеді. Ғимарат алдында Қазақтың ұлы ағартушысы Абай Құнанбаевтың мүсіні қойылып, гүлзар абаттандырылған. Сондай-ақ Көкпекті ауданы Самара ауылының көшелерінде аралады. Онда орташа жөндеу 95% аяқталған. Ауылда барлығы 7 шақырымнан астам жол жөнделмек. Мұнда бассейн құрылысы жүргізілуде. Бүгінгі таңда жұмыстар 80% орындалған. Бейбіт Атамқұлов облыстың Күршім ауданындағы бұқтырма су қоймасы арқылы өтетін көпір өткелі құрылысының орнын аралады. Қазір нысанда дайындық жұмыстары, электр желілерінің және учаске қызметкерлеріне арналған 2 жатақхананың құрылысы жүріп жатыр. Өңір тұрғындары оны 2024 жылы пайдалана бастайды деп жоспарланған. Ауыл ел бесігі жобасы аясында Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі өңірдің инфрақұрылымдық дамуы бойынша жұмыс жүргізуде. Биыл Шығыс Қазақстан облысының ауылдық елді мекендерінде тұрғын үй құрылысына 372,5 миллион теңге бөлінді. Өңірдің 683 ауылының 529-ы сумен қамтамасыз етілген. Ауыл ел бесігі аясында тағы 125-і қамтылмақ. Сондай-ақ ағымдағы жылы 199 шақырым жол жөнделеді деп күтілуде. Қала әкімі Бақытжан Баяхметов Курс Свет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі базасындағы жабдықтармен және диспетчерлік орталық жұмысымен танысты. Қала көшелерін жарықтандыру аясында 5,5 мың жарық шамдары ауыстырылған. Жыл соңына дейін тағы 71 көше қосымша жарықтандырылмақ. Семей қаласында көше жарығын жаңғырту бойынша ауқымды жұмыстар жалғасуда. Қала әкімі Бақытжан Баяхметов жарықтандыруға қажетті жабдықтарды, сымдар мен шамдардың сапасын тексерді. Сондай-ақ диспетчерлік орталықтың жұмысымен танысты. Горсвет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі базасындағы орталықта қаладағы барлық жарық нүктелері туралы ақпарат орналасқан. Бұл жерден шамдарда қандай да бір ақаудың орын алғанын қашықтықтан көруге болады. Яғни бұл басқару жүйесі тіпті шамның қай жерде жанбай тұрғанын, қандай қуатпен жанып тұрғанын көрсетеді. Қай көшеде қуаттың төмендігі де бірден көрінеді. Жыл соңына дейін қосымша 71 көше жарықтандырылады. Бүгінде 60 шақырымнан астам сымдар келді. Қазір жарық диодты шамдарды көреміз. Яғни барлық қажетті материалдар бар. Барлығы 800-ге жуық тректер қажет. Жобаның бас мердігері Everlight компаниясы жеткізетін шамдарға 10 жылдық кепілдік беріледі. Олар жанып кетсе немесе басқа да ақаулары болса, компания шамдарды жөндеуге немесе орнына жаңаларын жіберуге міндетті. Барлық шамдар 150-130 және 70 ваттық. Көлік ағыны аз кішкентай көшелерге 70 ваттық шамдарды қолданамыз. Ал 130-150 ваттық шамдарды магистральді және 4 метрден асатын кең көшелерге қоямыз. Шамдардың сапасы жақсы. Ескі шамдарға қарағанда энергияны үнемдеу 60% құрайды.
Қазіргі уақытта Чайковский көшесінде жарықтандыру жұмыстары аяқталып, Қаршаубайұлы көшесінде жалғасып жатыр. Келесі кезекте энергетик кенті мен Морозов көшесі. Алдағы жылы бұл жұмыстардың қарқынын екі есеге арттыру жоспарланып отыр. Облыс әкімі Даниил Ахметов Семей қаласының көшесін жаңғыртудың екінші кезеңі туралы Еуропа қайта құру және даму банкімен келісімге қол жеткізген. Нәтижесінде қаланың жалпы 300 көшесі жарықтандырылмақ. Бұл Семей көшелерінің 80% құрайды. Айолым Бақытқызы Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Семейде ескі үйлердің сырты боялмақ. Қаланың сәулеттік келбетін жақсарту мақсатында бастапқы кезеңде 32 үй таңдалды. Қала әкімі Бақытжан Баяхметов қаланың ішкі архитектурасына қатысты атқарылатын жұмыстар жайлы айтты. Қазіргі таңда сәулет және қала құрылысы бөлімі Шәкәрім даңғылы, яғни Шмидт көшесінің қиылысынан Қабанбай батыр даңғылына дейінгі аралықтағы 5, 9 және 16 қабатты ескі тұрғын үйлерді бояудың бірнеше нұсқасын ұсынған. Аталған көшелердегі үйлер кездейсоқ таңдалды. Шахар орталығындағы үйлер Семейдің келбетін аша түсуі тиіс, дейді Бақытжан Баяхметов. Бұл ретте қала әкімі тұрғын үйлерді бояу барысында нысанның архитектуралық ерекшеліктерін ескеріп, әртүрлі түстермен безендірудің маңызды екенін атап өтті. Сондай-ақ бояу кезінде Семей қаласының климаттық жағдайы, қабырға жабындысының элементтері де ескерілуі тиіс. Бірінші кезеңде жобалық нұсқаны әзірлеу үшін Шәкәрім даңғылы, Уранхаев, Ибраев, Дулатов, Уәлиханов көшелерінің бойында орналасқан 32 үй таңдалып алынды. Қаржыландыру мәселесі түпкілікті бекітіліп, сараптамадан өткеннен кейін барлық жобалар қаланың 2022 жылға арналған бюджетіне енгізілмек. Шығыс Қазақстанда карантин шектеулері 12 қарашаға дейін ұзартылды. Облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысы жарияланды. Онда жазылғандай, шектеу шараларының мерзімі облыс аумағында COVID-19 инфекциясының таралуы бойынша ахуалдың өзгеруіне сәйкес қайта қаралуы мүмкін. Бүгінде COVID-19 жұқтырған науқастарды емдеуге арналған инфекциялық стационарлардағы төсек қорының толтырылу деңгейі 18,2%. Облыс бойынша инфекцияның репродуктивтілік саны 0,985. Осы ретте Шығыс Қазақстан облысы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті халықты карантин талаптары мен республикалық облыстық бас мемлекеттік санитарлық дәрігерлердің қаулыларындағы барлық шектеулерді сақтауға шақырады. Семейде екпе алу науқаны жалғасуда. Қаладағы нөмірі 1-ші жедел медициналық жәрдем емханасында коронавирусқа қарсы вакцинаның 1-ші компонентімен 7000-нан астам адам, ал 2-сімен 6000-нан астам адам егілген. Бұл туралы емхананың эпидемиолог дәрігері Ильгиз Ахмеров брифинг барысында мәлімдеді. Бүгінгі таңда нөмірі 1-ші жедел медициналық жәрдем емханасына 14090 адам тіркелген. Емханада тіркелгендерге Спутник V, Казвак және Синофарм вакциналар салынуда. 1-ші компонентпен 7635 адам, 2-ші компонентпен 6888 адам егілген. Вакциналау барысы туралы брифингте эпидемиолог дәрігер екпе салудың қарқынды жүріп жатқанын айтты. Бізде нөмір 1-ші алғашқы медициналық санитарлық көмек емханасында 2 егу пункті бар. Бұл нөмір 24-ші мектеп, мұнда кезекші медбике мен оған көмек көрсетіп тіркеуші қызметін атқаратын 2-ші медбике бар. 2-ші вакцинация пункті әрине емхананың өзінде, сондай-ақ жалпы тәжірибедегі дәрігерлер, бригадалар бар. Олар вакцинациядан кейін болатын симптомдар туралы түсіндіреді. Дәрігердің айтуынша, вакцинаның 1-ші компоненті коронавирустық инфекцияға қарсы иммундық жауапты іске қосса, 2-ші дозасы оны бекітеді. Сондықтан екпе алу коронавирус жұқтыру мүмкіндігін 10 есеге азайтады. Кейбір ем қабылдаушылар, мен коронавируспен ауырғанмын, маған егілудің не қажеті бар деп сұрап жатады. Біз оларға түсіндіреміз. Науқас ауырған сәтте мутация ядроның өзінде ғана пайда болады. Ол қорғалмаған деуге болады. Яғни бұл мүлдем қауіпсіз болып есептелмейді. Әлі де қауіпті аймақта тұр. Сондықтан бәрібір вакцина алу қажет. Брифингте сондай-ақ қоғамдық орындарда медициналық бетперде тағудың және әлеуметтік қашықтықты сақтаудың маңыздылығы жөнінде ақпарат берілді. Эпидемиологтың айтуынша, емханада екпе алған пациенттердің ішінде COVID-19 инфекциясына шалдыққандардың бірде-бір жағдайы тіркелмеген. Аяулым Бақытқызы, Семей телеарнасы.
Жалғастырамыз. Қазақстандық білім беру ұйымдарында 1-ші 90 аяқталды. Күзгі демалыста оқушылар 7 күн демалатын болды. Білім және ғылым министрлігінің хабарлауынша, күзгі демалыс 1-ші қарашадан басталып, 7-ші қарашаға дейін жалғасады. 2-ші 90-да білім алушылар 8-ші қараша күні дәстүрлі форматта бастайды. 1-ші 90-дағы білім беру процесі офлайн режимде өтті. Айта кетсек, 1-ші 90-да Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан, Түркістан, Қызылорда және Солтүстік Қазақстан облыстарындағы оқушылардың 100%-ға жуығы дәстүрлі форматта білім алды. 1-ші 90-ның соңында оқушылардың жалпы санының 0,4%-ы коронавирус жұқтырған. 1-ші 90-да жалпы сыныптар санының 6%-ы карантинге жіберілген. Семейде күзгі ағаш отырғызу басталды. Бұл жолы жалпы қала аумағына 3500 көшет егу жоспарлануда. Олар Шығыс Қазақстан облысының әртүрлі бақтарынан алынған жергілікті климатқа қолайлы ағаштар. Атап айтқанда қарағай, қайың, қарағаш, шырша және пирамидалық терек ағаштары. Өткен сенбі күні ұйымдастырылған ағаш отырғызу шарасына қалалық әкімдік өкілдері, Зеленстрой мекемесінің жұмысшылары, жол салушы мердігер ұйымның өкілдері мен төтенше жағдайлар министрлігінің 63-303 әскери бөлімінің әскери қызметшілері атсалысты. Биыл Семей көшелерінде оң жақ бұрылыстар салынып, бірқатар жолдар кеңейтілген болатын. Аталған жұмыстар барысында жол жиегіндегі ағаштарды кесуге тура келген. Қазіргі уақытта алынып тасталған жасыл желектердің өте өретінде қаламызда көшеттер егу шарасы қарқын алды. Оң жақ бұрылыстар салу жобасын іске асырушы мекеме өкілдерінің айтуынша, олар 1200-ге жуық пирамидалық теректер мен қайыңның өскіндерін отырғызбақ. В рамках правых поворотов мы были вынуждены. Оң жақ бұрылыстар салу жобасы аясында біз ағашты алып тастауға мәжбүр болдық. Ал бүгін соны өтеу үшін ағаш отырғызу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Әр кесілген ағаштың орнына 10 ағаш отырғызамыз. Қазіргі уақытта ағаш отырғызылатын көшелер анықталған. Атап айтқанда, ол әуежай бағытындағы жол Биборамбай, Шугаев, Шангелдин, Шымабаев көшелері, Омбы, Майғапшағай автожолына шығатын Лебаев көшесі, Аспалы көпірге апаратын Абай көшесіндегі жолайырға және өзге де орындар. Бостайып көшесіндегі ғимарат салынарда 17 ағаш шабылға жатқан болатын. Ол заңсыз болғандықтан ол мердігер қазір 340 ағаш түбін егеді. Сонымен қоса өзіміздің жергілікті атқару билігімен 3500 түптей ағаш егілетін болады осы 3 апта көлемінде. Қазір бүгінгі күні егіп жатқанымыз 2000 үстінде түп ағаштар, қалған келесі апталарда жалғасатын болады. Өткен сенбіде қаламыздағы Сәтбаев көшесінің бойына да жас көшеттер егілді. Шараға жол салушы мердігер ұйымның өкілдері мен 68-303 әскери бөлімінің әскери қызметшілері қатысты. Акция аясында мұнда 70 түп ағаш отырғызылды. По улице Сәтбаева. Сәтбаев көшесінің бойында және Ұшақтар кентіндегі жаңа үйлердің маңында ағаштар егілуде. Өскемен қаласына шығатын тас жолда, яғни Лебаев көшесінің бойына да отырғызылады. Мұнда да 1800 түп ағаш көшеттері егіледі. Барлығы қарағаш өскіндері. Шараға әскери қызметшілерде жұмылдырылып көмектесіп жатыр. Семей қаласын абаттандыру және көгалдандыру мақсатында жыл сайын 10000 ағаш отырғызу көзделген. Бұл жолғы акция аясында қала бойынша 3500 түп ағаш көшеттер егілді. Игі шара 15-ші қарашаға дейін жалғаспақ. Аяулым Бақытқызы, Бердібек Қарымбай, Рүстем Қайратұлы, Елжан Мақзымов, Семей телеарнасы. Жуырда Восход кентінен Азерке ауылы бағытындағы тас жолда Volkswagen көлігінің 21 жастағы жүргізушісі 2012 жылы туған баланы қағып кеткен болатын. Белгілі болғандай, жолды белгіленбеген жерден кесіп өтпек болған мектеп оқушысы ауыр жарақат алып, оқиға орнында көз жұмған. Қазіргі уақытта аталған көліктің жүргізушісі уақытша ұстау изоляторына қамалды. Сондай-ақ, дәл сол күні кешке Семей-Талица бағытындағы жолда ПАЗ автобусының 66 жастағы жүргізушісі жол бойындағы 46 жастағы ер адамды қағып кеткен. Ол алған жарақаттардан оқиға орнында көз жұмған. Аталған факты бойынша да сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Қазіргі таңда қала бойынша оқыс жағдайлардың алдын алу мақсатында қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы өтуде.
На первом километре трассы Семей-Озерки произошло. Семей-Озерки тасжолының бірінші шақырымында адам өлімен аяқталған жол апаты болды. Жол қозғалысы қауіпсіздігін деңгейін арттыру үшін, сондай-ақ жол көлік оқиғаларын азайту мақсатында қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Ол қазан айының 31-нен бастап қарашаның 7-сіне дейін жалғаспақ. Бірінші күннің қорытындысы бойынша 235 жол қозғалысы ережесін бұзу фактісі тіркелді. Шығыс Қазақстандағы Тарбағатай ауданында көмірдің тоннасы 25 мың теңгеге бірақ жеткен. Тіпті кейбір шалғай ауылдардың халқы оның өзін таппай отыр. Қатты отын бағасы қанша шарықтағанымен шарасыз халық алуға мәжбүр. Көмірдің жоқтығынан тұрғындар қи жағып жылынып жатыр. Тарбағатай ауданда былтыр тоннасы 19 мың теңге болған көмір биыл 25 мыңнан сатылып жатыр. Жергілікті тұрғындардың көмірдің қымбаттығына қарамастан аз-аздап болса да осы отынды алудан басқа амалдары жоқ. Ауыл жерді қарап отырсаңыздар, жаңағы халықтың орташа жаңағы емгек ақыларын қарасаңыз, көп жерде жұмыс істейтіндердікі 50-60 мың, көмір 25 мың. Сонда жаңа 2 тонна көмір алатын болса, бала-шағасын неменемен асырайды? Қазір ауылға келген көмірді кәсіпкерлер 1-2 тоннадан ғана үлестіруде. Отын құнының шарықтауына омбы Майқапшағай тас жолының тоз-тозы шығып жатқандығымен дизелдің қымбаттауы себеп дейді олар. Көмір алып кеттесек сәлеркі жоқ. Сәлеркі қазірдің өзінде қазмұнайда 260 теңге болып тұр литрі. Ал енді литр бір КамАЗ бір ескі ол жоқ дегенде ең аз деген 800 литр сәлеркі шығады. Жолдың түрі жаман, қымбаттауы сол қазір. Бұл аудан орталығымен халқы көп ауылдардағы жағдай. Ал шекараның дәл түбінде орналасқан елді мекендерде тіпті қиын. Қымбат болса да сол көмірдің өзі жоқ. Халық қи жағып отыр. КамАЗдар келмейді, ана жол қиын. Таулы жер, малдың астынан шығарған тезектерді жиып аламыз да, сол көмір келгенше соны жағамыз. Бізде енді 5-6 ай қыс болады. Аудан әкімшілігі жылда қайталанатын мәселенің биылда одан бетер ушығып кеткендігінен хабардар. Бірақ көмір бағасын тұрақтандыруға қауқарсыз. Сондықтан табиғи газға көшу арқылы ғана мәселені реттей аламыз деп отыр. Көрші отырған Зайсанда газ шығып, жаңа аудан 80% қазір газдандырылып отырған бәрін естіп біліп отыр, құлақтан отыр азаматтар. Қазір келісім жасап, Маңырақ мұнай деген компаниямен келісімге отырып, қазір аудандағы өзіміздің территориядан газды бұрғылап, зерттеу мақсатында жұмыстарды бастап кеттік. Алайда әкім айтқан зерттеудің нәтижесі не болары белгісіз. Тарбағатайдың іргесіндегі Зайсан ауданынан табиғи газ тарту үшін жергілікті шенеуніктер келісімге келе алмаған. Нұргүл Садықова, Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Облыс аумағында браконьер республикалық жедел алдын алу іс-шарасы жүргізілуде. Қазанның 20-сы мен қарашаның 19-ы аралығында өткізілетін шара аясында аймақ көлдерінде табиғатты заңсыз пайдалануға бақылау күшейтіліп, рейдтер жүргізілуде. Бұл туралы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметіне мәлімдеді. Жедел алдын алу іс-шарасы басталғаннан бері 280-нен астам әкімшілік бұзушылық анықталған. Сондай-ақ рейд барысында 4 браконьер ұсталып, оларға қатысты қылмыстық іс қозғалған. 20-шы Қазанда Зайсан көлінің тыйым салынған аймақ учаскелерінің бірінде заңсыз балық аулаған Көкпекті ауданының 38 жастағы тұрғыны ұсталды. Дәл сол күні Алтай ауданының 33 жастағы тұрғынының көлігінің жүк салғышынан заңсыз жолмен келген балық тәркіленген. Олардан жалпы 300 келіден астам балық, сондай-ақ қажетті құрал саймандар, қайықтар, қайық моторлары, синтетикалық аулар, ескектер алынды. Аталған фактілер бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 335-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Оның санкциясы 6 жылға дейін бас бостандығынан айыруды көздейді. Алынған заттай дәлелдемелер мемлекет кірісіне айналдырылатын болады. Қалалық мәдениет сарайында Күзге Иртіш мұнары атты татар өнерінің 22-ші халықаралық фестивалі өтті. Концертті семейлік өнерпаздар ұйымдастырды. Толығырақ келесі сюжетте. Күзге Иртіш мұнары, осындай атаумен дәстүрлі 22-ші халықаралық фестиваль өтті. Шарада тек семейліктер ғана емес, ресейлік қатысушылар да өнер көрсетті. Сібір, Томск, Иркутск, Қазан қалаларының өнерпаздары дайындаған қойылымдарын жіберді. Бұл Қазақстандағы көпұлтты мәдениеттің сақталуы мен дамуына септігін тигізетін мерекелердің бірі, дейді фестиваль ұйымдастырушысы. Несмотря на все коронавирусқа байланысты барлық мәселелерге қарамастан шараны өткізіп жатырмыз. Бұған өте қуаныштымыз. Тұңғыш президентке де, қазіргі президентке де ризамыз. Өйткені олар жүргізіп отырған саясат бізге осындай мерекелерді ұйымдастыруға мүмкіндік беріп отыр.
Мұндай көлемдегі фестиваль эпидемиологиялық жағдайға байланысты онлайн тәртіпте өткізілді. Фестиваль қатысушылардың жас мөлшерінің әртүрлі болуымен ерекшеленді. Шараға 3 жастан 84 жасқа дейінгі өнерпаздар қатысты. Поскольку в этом году нет возможности прийти. Биыл басқа қалалардан қатысушылардың келуіне мүмкіндік болмады. Жалпы фестивальдің аудиториясы үлкен. Фестивальге әр елдерден, әр қалалардан келеді. Биыл эпидемиологиялық жағдай әсер етуде. Басқа қалалардан вокалдық, ансамбльдық нөмірлер өте көп келуде. Бірақ өкінішке орай, біз бұл концертті онлайн режимде өткізуге мәжбүрміз. Халықаралық фестивальде өнер көрсетушілердің басым бөлігі татар өнер мектебінің оқушылары. Үш шараға бірнеше рет қатысқан балалар фестивальдің шығармашылық жағынан дамуға және өздерін көрсетуге үлкен мүмкіндік екенін айтады. Я буду петь, исполнять песни. Мен Ирбит әнін орындаймын. Біз бұл әнді ұзақ уақыт бойы дайындадық. Бұл мектеп өте қызықты. Қазіргі уақытта қазылар алқасы қатысушылардың өнерлерін сараптауда, оның негізінде лауреаттар анықталады. Кейін олардың қатысуымен онлайн тәртіпте гала-концерт ұйымдастырылады. Аяулым Бақытқызы, Талшын Шәкіртхан, Диана Төлеу, Елжан Мағзымов, Семей телеарнасы. Бүгінге жаңалықтар легі осындай, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.